Түркістан қаласында да жеңістің 74 жылдығына арналған салтанатты шаралар жалғасып жатыр. Шаһардағы жеңіс саябағында ардагерлерге құрмет көрсетіліп, ер есімі ел есінде атты мерекелік жиын өтуде. Қазір осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек бізбен тікелей байланыста. Жандос, қайырлы күн, мереке құтты болсын. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, жансая, армысыздар, ардақты ағайын. Түркістан жұрты да жеңіс мерекесін тойлауды бір апта бұрын бастап кетті. Аймақтың атқамінерлері ардагерлердің үйіне барып, құрмет көрсетті. Көңілін аулап, сый-сияпат жасады. Бүгін орталықтағы жеңіс саябағында ер есімі ел есінде атты мерекелік іс-шара өтіп жатыр. Салтанатты шара алдыменен соғыста ерлікпен қаза тапқан батырларды бір минуттық үнсіздікпен еске алумен басталды. Сондай-ақ мәңгілік алауға гүл себеттерін қою рәсімі өтті. Жиналғандар майдан даласында оққа ұшып, жат жерде жазым болған боздақтардың рухына тағзым етті. Аға буын жастарға ардагерлердің ерліктері туралы естеліктер айтып, жеңістің әлем үшін маңыздылығына тоқталды. Аймақ басшысы Өмірзақ Шөкеев ардагерлерді ұлы жеңістің 74 жылдығымен құттықтады. Соғыс ардагерлерінің отан қорғаудағы ерлігі бүгінгі ұрпақты отан сүйгіштік рухта тәрбиелеудің негізгі діңгегі екенін айтып өтті. Жалпы мемлекет тарапынан ардагерлерге көмек көрсетіліп жатыр. Соғысқа қатысқандардың барлығына бір реттік 250 мың теңге қаржылай қолдау көрсетілді. Мерекеге жиналған көпшілік назарына жеңіс алауы театрландырылған композициясы ұсынылды. Сонымен қатар қазақ еліне мың алғыс театрландырылған сазды композициясы орындалды. Ал қазір менің қасымда тыл ардагері Жақсыбек Бейсенов ақсақал тұр. Жалпы аға, мынау соғыс жылдары елдегі жағдай қалай болды, қандай жұмыс істедіңіздер, қалай күн өттіңіздер? Иә, құрметті қазақстандықтар, сіздерді жеңістің 74 жылдығымен құттықтаймын. Біздің жас кезімізде балалық кез болмады ғой, айналайын. Ол кезде 10 жасар балалар ол полноценный жұмысшы саналатын. Біз сол жаңағы масақ теру, окошка айдау, қырман айдау сияқты жұмыстармен шұғылдандық. Ол кезде қазіргідей техника жоқ, бәрі қолмен істелетін тұғын. Жұмысқа шыққан адамдарға бір тостақ көже береді тұғын, бланк береді тұғын, қайтарында бір литр жаңағы айран беретін тұғын. Көп адам, көп балалар соған соны алу үшін баратын, соны ішу үшін баратын. Қазіргі балалар бақытты ғой, айналайын, мұндай өмірді сәсті көрген жоқ. Бұл сол күнше тарих болып қалсын, айналайын. Балалар бақытты болыңдар, біз сендер үшін өмір жағы, біздің карьерлардың барлығы осы заман үшін өмір сүрді, айналайын. Бақытты болыңдар балаларым. Салиқалы әңгімеңізге рахмет, сіздерде аман болыңыздар аға. Айта кетейік, жалпы еліміз бойынша майданға 1 миллионнан аса адам қатысқан. Ал соның ішінде осы Түркістан өңірінен 140 мыңға жуық сарбаз аттанса, оның 70 мыңға жуығы ғана елге аман есен оралды. Олардың 51 мыңы Кеңес одағының батыры, біреуі халық қаһарманы, 8-і 3-ші дәрежелі даңқ орденімен марапатталды. Сонымен қатар бүгінгі таңда облыста 63 Ұлы Отан соғысының ардагері, 9445 тыл еңбеккері және 521 Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне теңестірілген азаматтар тұрады. Жансая, мендегі бар ақпар осы, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, Жандос, мереке құтты болсын. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жандос Жұмабек, Түркістан.